2022 жылдың 1-2 қаңтарынан бастап біздің Батыс Қазақстанда Жаңаөзен басқа да мұнайшылар әлеуметтік экономикалық сұрақтарды көтеріп митингке шыға бастады бейбіт. Сол туралы біздің жерде бір 2022 жылы 4-ші қаңтар күні осы алаңға келсем бір 3-4 азамат жүр екен. Жан-жақта полиция қызметкерлері де жүр. Оны олар айтты. Біздің Өскемен қозғалмай жатыр ма деген сияқты сұрақтармен жүр екен. Мен қалай қандай сұрақтар деп соны айтып видео жазба жасайық деді. Жарайды, басқа жерге барайық деп бешіктің алдына барып, сол жерде мен және 3-4 адам видео жазба жазды. Ол жерде мен өзімнің талаптарымды, енді бұл өзім мойымда жүрген. Көбінде экономика он неге қымбаттайды, солярка неге қымбат, газ неге қымбаттап жатыр, осы талапты үкіметтен түсіндіруін сұрадық. 2022 жылы 5 қаңтар күні сағат 1-де митинг болады деп жазбадар тарай бастады әлеуметтік. Бір кісілер соны жазды, сол кісілерді біз кейін көрген жоқпыз. Кожаный куртка киген, көзінде очки бар, осы азаматтар келіңіздер деп сондай үндеу жасады, бір 3 жігіт қатар тұрып. Сонан жақсы, сағат 1-де таман келдім де, халық жиналып жатыр екен, халықтың қарамы болды, 300-400 адамдай болды ол күні түс кезінде. Сағат 3 кезінде әкім келеді деді, бірақ ол кезде мен басқа бір шаруамен жүрдім де, площадьтың шетінде. Әкім келген сыртынан ғана көріп қалдым. Сұрақ қойып ешқандай неге шыққан жоқпын. Содан ана әкімшілікті қоршап полиция қызметкерлері тұрды. Жаңа киіммен, шитпен, жаңағы каскамен, қолдарында дубинка. А мына жақта халық ол кезде көбірек жиналды, 1000-1000-ден артық халық тұрды площадьта. Жаңағы әкімге талаптарын айтты, әкім кеткеннен кейін прокуратура қызметкерлері бұл заңсыз табылады, айтындар деген үндеу айтқан сияқты болды, бірақ оны жастар тыңдамады. Жас дейтін емес, ол жерде халық тұрды. Үлкені бар, бізден үлкен кісідер сөйтіп, ең бірінші басталған ана полиция қызметкерлері алаңды тазалауға ұмтылып, алға қарай итеріп жүре бастады. Жаңағы шиттерін соғып, оған сол жерде тұрған жастар лап қойып, оны қайтадан итеріп тастады. Ең басы деді сағат 4-5-тің кезі сонда басталған болу керек. Содан 6-7-те уже жаңағы шума бой граната бәрін лақтырып бастады. Мына жақтан жастар қолдарына түскен нәрсемен лақтырады. Енді олардың арасында арандатушылар жүрді дейді, енді оның қайсысы қалай жүргенін біз анық айта алмаймыз, бірақ соның ішінде жүріп бір екі видео түсірдім мен. Осылай халық Өскеменде жиналып, осылай болып жатыр деп. Сонан кейін, біраздан кейін біз уже үйге қайттық. Жай сағат 8-дің кезінде мен үйге кетіп қалдым, бізден кейін уже БТР келіпті, мен оны білмеймін. Мен кеткенге дейін жаңағы бір Нива өртенді, оны көрдім. 8-де таман оны енді бір газель өртеніп жатыр екен, оны енді өшіріп алдық. Сонан кейін уже қас қарайып, енді семьяла жаматпыз, балам үйде болатын, мен үйге қайттым. 2 күн өткеннен кейін 8 күні сағат 11-дің кезінде көшеге шыққан едім, базардың жанында тұрамын. Сол жерде бір машина жаныма келіп тоқтай қалды, ағам мынау сіздің суретіңіз ғой деп соткадан суретін көрсетті. Мен суретім екен, шапкамен выступать етіп тұрған мешіттің алдындағы. Не, жақсы, жүріңіз отырыңыз, кім боласыз, сот кімді, документтің бәрін сұрап алды, машинаға отырғызып. Жолда келе жатқанда сотканы аш деді, енді сіз шифрын ашып бердім, әлгі мен түсірген видеомды көрді да, мынау сіз организаторсыз, міне ішінде жүрсіз деп жаңағы жігіттер айтқан Динамо деген жерге алып келді, спорт зал. Енді ол Динамоны бұл жерде ол полиция қызметкерлерінің мекемесі емес, қосымша ретінде ана ДВД-ға управленияға адам сыймағандықтан қосымша пайдаланған ол спорт залды. Сол жерде сырты күзет, жан-жағында адамдар, сол жерде адамдар жұрттап жатты. Келген адамның қандай қылмысы бар, алдында предварительно бір-екі адам отырды, дознаватель сияқты. Ол тек сағат 4-5-ке дейін бейбіт шеруде болып, үйіне кетіп қалған адам болса, оны әкімшілік жазаға тартып жатты. Жаңағы 15 күнге қамау, не 40 күнге қамау, болмаса жаңағы әйел адамдарға көбінде
штраф салып жатты. Энди менин немди видеомду жаңы түшүргөндү көрүп отурсуз, анык алаңда болгон адамсыз деп. Сизди осылай камоого аламыз, сизге кылмыштык иш козгойбуз деп сөйттү. Сонда киргенде мен көргөн жагдайым спортзалда 300 адамдай жатты. Көлдүнүн эт-бетинен жатат. Арасында жаңы кызматкерлер жүрөт. Сау өтүп төртөө бесөө жаңы маски шоу деп калга айтат го, бетинин баарын кийген келет деген ким эрмейт анадар тепкилеп өттүт. Ал арасы менен жүрүп. Арасында энди эт-бетинен жаткандан кийин мен да тепкиледим. Анан кийин мени жеке бир комнатага алып барды да, бир подполковник турун жакшы таанайм, жанында бир энди ал жай кийим менен турду, погону жок. Дубинка менен энди чамасы келгенче сабады. Karşılık көрсөткөн жокмун, шокерде да сол жерде колдонуп отурду анын экинчиси. Экинчисинин колунда дубинка болгон жок, анау бир дубинка алып алган. Энди анау мынау булай көп таяк жемей, куламай турем, бир катты мына адам бергенде эт-бетимен түшкөнүн билем. Сөйтүп сол жерде жан жактан жакшы жедим, тепкилеп алды. Анын спортзалдын киши кан болуп жатты. Каннын бир неси липке кой, адам ана бетон экинчи этажга көтөрүлгөн чагынын барлыгы липке, каннын изи барлыгы. Сөйтүп ошол жерде мен кешке дейин болдум. Кешке дейин тагы бир эки тепкиледим да, кешке управленияга алып келди, ДВД-га жигиттер да келген жерге. Ошол жерде уже кошулдук 15 жигит ба жаңыга. Катарынан баарыбызды бир-бирибизден кийин киргизет. Следовательга не осыны осыны болғаныңды, қылмыс жасағаныңды жаңағы сен осылай террористсің, анау мынау қол қой дейді, жоқ дейміз. Жаңағы адвокатты берген, енді фамилиясы, адвокаттың фамилиясы міне жерде менде Таукенов деп тұр. КМ Таукенов. Енді мұртты азамат болатын енді. Ол кісі енді ол жерде сол кісілер беріп отырғаннан кейін жарытып іштеңе айтқан жоқ. Маған мынандай сол жерде бұлтартпау шарасы неге екі айға қамауға алынады деп шешім шығарды да ИВС-ға апарды. Енді сол жерде біраз таяқ жедік біз. Ол жерде ол таяқ жеген себебім мына қабырғаға қарай теріс қарап тұрасың да артыңнан келіп тебеді, немесе мына екі бүйірден соғады. Кім екенін соққанын білмейсің жаңа азамат айтқандай. Біз сол күні сол жерде 8-ші қаңтар күні сол жерде болдық. Содан 8-ші қаңтар күні жаңағы әкімшілік неге тергеушіге екі рет кіргізді мені. Онан кейін прокурор деді, бір жас жігіттің алдына апарды, мынау қамалады, не санкция бересіз бе деді, беремін деді. Сонымен енді қамалу процесі суретке түсірді, дененің бәрін анау мынау оның бәрін өтіп тағы бір жерлерге апарды, алкогольный опьянениеге тексерді, жолда бәр жерге апарып. Енді қай жерге немене апарып жатқанын білмеймін. Жанымызда бір қызметкер, үлкен бір автобуспен жүрдік, 15 адам ба. Сонымен ИВС-қа апарды. ИВС-қа апарған жерде барсақ камера суық, терезесі сынық екен де. Матрас қана бар. Не көрпе, не одеял жоқ. Не тамақ ішпегенбіз. Ол жерде туалет бар, су бар екен әйтеуір, бет қолымыз жуып. Мына жаңағы Ербол бар, тағы Жеңісұлы Ерғанат деген көзіне оқ тиген сол бала, жаңағы қазір сіздерге беретін мына Тілеужан, барлығымыз бір алты адам бір камераға түстік. Және Тілеужан да өте көбірек сабады, ол физкультурадан сабақ бергеннен кейін өзі еркін спортпен жақсы айналысқан. Сен денеңе неге дақ түспейді деп ол келіп шешіп көрсетті, денесіне дақ түспейді екен. Ал басқа балаларды көкөала қойды. Мына Ербол көзі көрмейді, коридордан жүгір деп оны ойнаған сияқты артынан жүгіртеді, бұл жүгіріп келеді де көзі көрмегеннен камераны есіңді таба алмайды, келеді де басымен соғылады. Оны кейін бүйтіп жетектеп жүретін болдық. Ербол өзі бірінші топтағы мүгедек қой. Енді сонымен сол жерде тамақ берді. Тамағы мәз емес, бірақ жүріп жалғадық. Сол жерде екі күн болғаннан кейін қайта қайта допросқа шақырып отырды. Осылай ол жерде ана қызметкерлер өзі бөлек қой, оны қарайтын тәртібін. Онан сырттан опердар келіп, следовательдер. Осылай да осылай сіз мойындауыңыз керек. Өкіметке қандай қарсы талап қойдыңыздар? Не нәрсе қандай ұйым ұйымдастырдыңыздар? Халықты көтеруге қандай үндеу жарияладыңыздар? Қандай топта тұрасыздар? Және ДВК ма қандай жерде? Халыққа қарсы, ана өкіметке қарсы, сол кездегі президентке қарсы қандай тағы да ұйымдарды білесіңдер? Жандарыңдар кісілер кімдер? Соның барлығын сондай сұрақтар қойды. Мына болған жағдайды ұйымдастырған кім,
sen маған сен ұйымдастырушылардың бірі болсың деп сол сияқты ана үндеу жазғаннан кейін 2000 мен 4-ші қаңтар бір күн бұрын үндеу жаздым ғой ол қолдарында видеосы. Сонымен сондай сұрақтар қойды. Сұрақтардың бәріне жоқ деп жауап бердік әрине. Содан жаңағы ЕВС-тан ол жаңағы изолятор временного содержания 3 күн болғаннан кейін бізді крепость дейміз, не жоқ, қаланың ішіндегі түрмеге ауыстырды. Bu жердегі барғанда біз 15 адам ба, бір камераға 18 адам бірақ түстік. Бәрімізді бейт комитан үшін жағалап отырғызып қойып жүрімізден, үстімізден тепкілеп сөйтіп отырды. Бірақ менің жасым үлкен болғандықтан болу керек. Бір-екі тепкі жегеннен кейін маған қатты сондай болған жоқ. Және жанындағы азаматты жақсы білемін. Менен кейін екі адамнан кейін тұрған кімсің, танкисің. Танкистер өлмейді деп қазақша айттым. Танкистер өлмейді деп тағы бір жігіт кімсің, спортпен айналыстың ба, иә, боксермін деп ол, мынау боксер деп оны тапты. Әркімде ұшым шамасы келгенше қарсы алды сөйтті. Содан жүгіріп отырып, жаңағы таяқтың бәрінен өтіп, ол жерде де денеміздің бәрін шешіп, көгергеннің бәрін видеоға зафиксировать етіп отырды. Мынау неге көгерді? Көгерді ме? Көгерді, иә, біреудер таяқ жедім, біреу құлақ қалдым деп айтып жатты енді. Енді ол жерде қалай айту керегін ешкім білген жоқ. Енді мен өз басым мен орын содан түскендақ деп айттым. Сонымен камераға кірдік, үшінші камера, по-моему, бәріміз. Осындай камера, 18 адам. Енді ол жердегі бір жағдай, карантин деп бізден сырттан не бір зат, не бір ешқандай хабар алдырмады. 14 күнге дейін карантин, ол кезде білесіздер, жаңағы коронавируспен карантин деді де. Не қолымызда ешқандай сағат жоқ. Білетініміз таңғы сағат 6-та подиум болады. Әбет әкелгенде әбеттің уақыты деп сеземіз. Кешке ұжын, ұжыннан кейін жатар орын жататын кезде отбойға екі рет звонок береді. Сонымен 14 күн ешқандай хабарсыз жаттық. Сыртта не болып жатыр, деламыз не болып жатыр, мені екі статьямен деп кіргізген 269 как организатор, часть второй. Одан кейін 272 баптың екіншісі, жаңағы осы үкіметке қарсы неге қатысушы. Сонымен не бір следовательға шақырмайды. Жаңағы айтқандай бір он шақты күн өткеннен кейін мазя әкеп бәрін емдейді. Ақырын ақырын бет жаға бастадық. Кіргенде балалардың, жаңағы жігіттердің бет әлпеті бәрі бірдей, екі көздері көк бомбок, шешесінің бәрі көк бомбок. Солай болды енді. Енді азаматты мен жақсы білемін, түнімен ұйықтай алмайды. 14-15 күннен кейін сырттан хабар алдық. Жаңағы аздап тамағымыз келе бастады, тамағымыз түзелді. Енді ол жердегі жағдай, ішіндегі біз жатқан адамдар бір-бірімен бұрыннан солай ғой, тату болып, енді бір-бірімізге көмектесіп, жағдай жасап сөйтіп отырдық. Бір қолымыздан келген жақсылықты бір-бірімізге істеп, сөйтіп, түрменің нөміріне де көндігі бастадық. Сырттан бір екі аптадан кейін жаңағы тергеуші келе бастады, өзімізді жауапқа шақыра бастады. Менен жаңағы 269 бап сізге жатпайды екен, 272 қалатын болды деп айтылды. Және басқа да тексерулер. Онан кейін барлығымыздан сіздер осылай ұрып соққан азаптау туралы арыз жазасыздар ма деп, біз жазамыз деп оған адвокатымыз арқылы арыз жазып беріп, оны жаңағы құзырлы органға жолдадық. Прокуратураның атына жаздық қой енді. Онан кейін 17 ақпан күні осы шықтық, ең алғашқылардың бірі болып осы Ербол азамат шықты, тағы бір басқа 7 адам шықтық. Шыққанда да кешкі ұжыннан кейін бізді. Күндізгі жұмыс біткеннен кейін, енді негізгі жұмыс күндіз істелу керек қой, прокуратураның сағат 6-7 кейін. 7-ден кейін шығарды, қайда баратынымызды айтқан жоқ. Свещамина ұқ деген сияқты. Бәрін орау тамағымызды, тұрсымызды алып шыққанымыз онан кейін. Бізді шығаратын болып, сол жерде 1-2 сағаттай процедура солай екен. Кейін тексерді, анан шығарып, тексеріп, үйтіп, бүйткенше сол прокуратураға барып, қолымыздан қолхат алды, ешқайда кетпеу туралы. Ол кезде бізде қылмыстық істі тоқтату туралы әңгіме болған жоқ. Шыққаннан кейін бізді жаңағы тергеуші қайта-қайта шақырып отырды. Көбінде бізге алғашқы ұсыныстары жаңағы прокурормен процессуалдық шешімге келу. Яғни көп адамдар соған келді. Прокурор мына тергеуші топ өз тарапынан сізді
түрмөгө камалмайтыныңызды айтат. Сиз өз тарапыңыздан кылмышты мойындайсыз? Я, жаксы деп кол коясыз. Ошондой катышкан мурас кылмыш жасадым. Кечирим сурайм дейсиз, а сизге шарттуу түрдө жаза кесет. Условно дейди ғой, орусша, қазақша шартты түрде жара кесет. 4 жылға, 3 жылға, 4,5 жылға көп азаматтар соған келісті. Енді бізден түскенде анық санын қанша екенін білмеймін. Біраз адамдар соған келісті. Біраз адамдардың қылмыстары дәлелденіп олар сотталды. Қылмысқа жаңа қылмысымыз жоқ деп санаған мен сияқты 25 адам қалдық. Сонымен күзде президенттің указы шықты амнистия туралы. Амнистияға жатасыздар, қылмысыңызды мойындасаңыз болды, міне ертең бос боласыздар деп оны тағы қысым жасалды бізге тергеушілер тарапынан. Міне басқа жағдай болса біз дәлелдеме табуымыз мүмкін деген сияқты барған сайын соны айтып отырды. Не тексеріп жатырмыз? Мына видео тексеруден өтіп жатыр, міне сараптамадан өтіп келгенде сенің қылмысың шыға келеді деп бәрі бетімізге айтып отырды. Оған жоқ деп жауап бер, мен қылмыс жасамағанымызды білеміз. Сөйтіп 28-ші жаңеге, 90 күні барлығымыз шақырып, міне бізге мынадай қағаз берді. Извещение, постановление, қаулы. Постановление о прекращении уголовного преследования. Күнімен прокурордың несімен тұр. Сонымен қатар, сол жерде мынадай извещение қағазын берді. Бұл жерде біздің талаптарымыздың егер бұзылған жағдайын ескере келіп, сіздер егер қарсы моральдық шығын, не болмаса материалдық шығынға арыз бере аласыздар деп жазылған. Сонымен біз материалдық моральдық шығынға арыз бергеміз. Өзімнің қорғаушым арқылы маған материалдық шығынды қайтарды. Сол біз түскен кезде адвокаттардың қойған талабы барлығымызға 500 мың, кейбіреу миллион теңгеге жалдап жатты адвокатты. Біз енді 500 мыңға жалдадық көбіміз. Соны қайтарып берді және маған моральдық шығын ретінде 500 мың теңге ақша қайтарып берілді. Мен оларды қожуықта бір ай бұрын бірінші материалын енді алдым, бір жарым ай бұрын жуықта қолыма моральдық шығынды алдым. Жалпы 1 миллион енді. 1 миллион болғанда енді 500 мың мен өзім шығыным адвокатқа берілген. Ол қайтарылып берілді және моральдық шығын ретінде 500 мың берілді. Ал енді азаптау туралы жаңағы өзіміздің қылмыстық іске келсек, мен шыққан күні өзім шыққан күннің ертеңінде антикорға бардым. Сіздің ісіңіз осылай жүріп жатыр, производство деді. Сөйтіп, мен ертең екі күннен кейін келіңіз, мен сізге қызметкерлердің фотосын дайындап қоямын деді. Танисыз ба? Танимын. Көрдің бе? Көрдім. Анық көрдім, подполковник түрін де әлі күнге дейін ұмытпаймын, ондай нәрсе ұмытылмайтын шығар. Сөйтіп, әнге барса маған 30 шақты фото дайындап қойыпты. Жәңегі 15-те 10 көбі, көбі кішірек. Енді оның ішінде жоқ екен. Мен айтамын да, мына біздің Өскеменнің департаментінде 32 кісі жұмыс істемейді ғой. Келісесіз бе? Келісесіз. Енді қандай жағдайда маған басқасын көрсете аласыз десем, сол фотоны ГУДВ-ның басқармасы бізге бермей отыр деді. Сонда уәж айтты. Енді олысы былайша ақылға сыйымсыздау нәрсе екенін мен өзімше ойладым. Бір Қазақстанда тұрып, келесі бір ведомствоның ішінен фото ала алмау деген ол өтірік нәрсе. Қолынан келіп алғысы келіп тұрған дайын жағдайда бәрін алушы еді. Міне қолымда қағазым бар, постановление о признании потерпевшим. Келесі бір барғанымда қылмыстық істі спецпрокуратура өзі алды деді. Енді ол былайша айтқанда қасқырға қой бақтырғанмен бірдей, себебі бізге қысым жасаған сол тараптан болған. Енді солар өздері бізді зерттейтін болғаннан кейін ар жағынан үмітімізді үздік. Содан бері бізге ешқандай қолымызда қағаз жоқ. Ол азаптау туралы іс қазір қысқартылды ма, тоқтатылды ма, ол жағын біз білмейміз. Енді негізгі ойым, енді сол іс туралы ары қарай жүргізіле ме, жүргізілмей ме, ол жағын тағы білмеймін. Мен талабым сол кісілерді табылса. Енді біз өз тарапымыздан сол бейбіт шеруге қатысқанымызды мойындаймыз әрине. Үйткен ол бүкіл халық шықты ол жерде. Кешке жақын 5000-6000 халық болды осы. Одан да көп болған болу керек. Жағалап тұрған өте үлкен халықтың несі тұрды.
Sonun barлыгы текке чыккан жок, сол кездеги өкмөттүн мына кымбатчылыкка байланышты өздөрүн жагдайларын айтууга чыкты. Биз соларга катышып, биз бейбит чыгууга чыккан адамдарбыз. Колумузга эч кандай каруу алган жокпуз кайсыбыз. Бирок сондайлык азап көрөтүндөй сол кезде бизге террорист деп таңылатындай сондай осы жашка келип, осы сондай таяк бир жеңгенден кийин осы өз міндеттерін дұрыс атқармаған құқу көрсету мына полиция қызметкерлерін асыра сілтеулерін ол дұрыс емес. Қазіргі кезде мүмкін ол жалғасын тауып жатқан шығар. Сондықтан сол полиция қызметкерлерін тауып жазасын алса бізге жақсы болар еді. Бір сәл болсын әділдік орнайма деген ой енді ол кезде. Менің өз талабым сол.